Спорт жаналықтарына тоқталсақ, Семей қаласының ұлттық ойындар бойынша құрама командасы Өскеменге жол тартты. Олар облыс әкімінің жүлдесін сарапқа салатын 21-ші халықтық ойындарға қатыспақ. Жарыс мамыр айының 23 мен 27 аралығында өтеді. Сайыста 120-дан астам семейлік бақ сынайтын болады. Жерле спортшылар жылдағы сайыста футбол, жеңіл атлетика, шахмат, дойба, тоғызқұмалақ пен асық ату сынды спорт түрлерінен жүлделі орындар алып жүр. Бұдан басқа іріктеу кезеңінде жақсы нәтиже көрсеткен волейбол команда мен ат спорты түрлерімен айналысатын жерлестерімізде жеңістен үмітті. Айта кетсек, жарыс спорттың 24 түрінен өтпек. Халықтық ойындардың бағдарламасына биыл тұңғыш рет стрит воркаут және президенттік көп сайыс енген. Лучшие спортсмены области потом повидал. Жарыс қорытынсы бойынша спорттың әр түрінен облыстың үздік спортшылары іріктеліп құрама жасақталатын болады. Команда республикалық ақ бидай спартакиясына қатыспақ. Құрамада 5 ер адам, 1 әйел адам барады Семейдің намысын қорғауға. Шығыс Қазақстан облысының әкімінің жүлдесі үшін 21-ші ұлттық ойындардан қатысуға бара жатырмыз. Жеңіспен ораламыз ба дегенде үмітіміз бар.